Ал Оралда екі қабатты ескі үйдің шатыры опырылып түсіп, төбесі тесіліп қалыпты. Бектен құлаған шатырдың сылағы мен ескірген ағаштары тұрғындардың басып қала жаздаған. Осындай көрініс 3 жылдан бері қайталанса да билік үйді әлі апатты деп танымаған көрінеді. Оралда екі қабатты ескі үйдің шатыры опырылып, тұрғындарды басып қала жаздаған. Сорақысы үйдің ағаштары мен сылағы түскен соң аспан көрінетін тесік пайда болған. Муж у меня услышал грохот. Күйім тарс еткен дыбыстан сыртқа атып шықты. Дәл осы кезде балалар сыртта ойнап жүрген. Біз қатты алаңдадық. Ал әкімдіктің бізде шаруасы жоқ. Үйлерім апатты деп отыр. Қираудың сәләқ алдында тұрған баспана 1955 жылдары салынған. Мұнда тұратын жанұялардың көбі жасы отбасылар. Әр күніміз үреймен өтіп жатыр дейді олар. Сами видите, в каком мы состоянии. Өздеріңіз үйдің жағдайын көріп тұрсыздар. Балаларды шығарарда да, қайта келгенде де үстеріне шатыр құлап түспесін деп уайымдап, өзіміз ертіп жүреміз. Тұрғындардың айтуынша 3 жыл бұрын апатты деп танылса да, билік үйге жаңғырту өткізбеген. Басқа баспанада ұсынылмақты. Алайда әкімдік мұны жоққа шығарып, үй апатты емес деп мәлімдеді. Төтенше жағдай департаментінің бірі алдағы уақытта не істеу керектігінде тұрғындарға барлық қажетті ұсыныстар берілгенін мәлімдейміз. Барарға өзге баспанасы болмаған тұрғындардың әзірге үйлерін паналаудан басқа амалы жоқ. Кеше опырылған шатыр 78 жастағы қарт әжені басуға сәл қалды дейді тұрғындар. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Батыс Қазақстан облысы.